Діни ахуал Қызылорда округінде тұрақты болып саналады. Біз енді оны әлеуметтік сауалнамалар арқылы біліп отырамыз. Басқарма құрылғаннан бері бізде осы мемлекеттік дін саясатын насихаттау бойынша облыста 9 ақпараттық түсіндірме топ құрылған. Қазір басқармаға қарасты арнайы дін мәселелерін зерттеу орталығы қызмет жасайды. Бізде қазір 7 конфессияға жататын 189 ұйым тіркелген. Бізде қазір оның 11-і жергілікті, қалғаны филиалдар ретінде. Былтырдан бастап облыс әкімінің арнайы грантымен Нұр Мүбарак университетіне біз дінтаным мамандығы бойынша түлектерді оқуға түсіруді бастадық. Біздің қызылордалық балалар оқып жатыр. Қазір біздің есебіміз бойынша 109 бала ол жақта оқып жатыр. Биылғы оқу жылына тағы да біз облыс әкімінің 10 грантын сол дінтаным мамандығына бағыттауға қол жеткізіп отырмыз. Дәстүрлі емес бағыттағы тұрғындар дұрыс емес ақпараттарды интернеттен алып жатқанды белгілі. Өзіміздің мониторинг барысында келеңсіз деп танылған материалдарды сараптама ұсынамыз. Енді жылдың басынан бері бізде назарымызға 61 сілтеме берілді. Қазір олардың 27-сіне теріс қорытынды берілді. Бізде облыс тұрғындарының 22% жастар. Бізде осы дін саласы бойынша біздің теологтар үнемі олармен байланыста. Сүрелі, жалпы Алаштың анасы болғаннан кейін, жалпы ұлттық құндылық, салт дәстүр, әдет ғұрып тұрғысындағы тақырыптарды қозғап, қорғаныштық қабілетін арттырып жатырмыз.